Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, Семей телеарнасының тікелей эфирінде көкейкесті бағдарламасы. Назарбаев зияткерлік мектептерінің түлектері шетелдің жоғары оқу орындарына қосымша емтихансыз түсетін болады. Ал зияткерлік мектепке қабылдаудың ережесі қандай? Мектепке оқу тілек білдірушілердің қатары көбейіп келеме? Осы және өзге де сұрақтар төңірегінде Назарбаев зияткерлік мектебінің директоры Бағдан Тоқтамысұлы Қайыржан мырза жауап бермек. Студиямызға қош келдіңіз, Бағдан Тоқтамысұлы. Енді хабарымыздың әлқисасын мына бір өзекті мәселеден бастасақ болады. Өзекті дегенімізде бүгінде керемет бір жаңалық жалпы оқушылар үшін, ата-ана үшін. Назарбаев зияткерлік мектебінің түлектері биылдан бастап шетелдік жоғары оқу орындарына қосымша емтихансыз түседі. Ал еліміздің оқу орындарына, жоғары оқу орындарына бірден екінші курсқа қабылданатын болды. Осы жаңалыққа, ерекше жаңалыққа өзіңіз тоқталып өтсеңіз. Әрине, біз міне осы бір айдан бұрын үлкен қуанышқа бөленіп отырмыз. Жақсы хабар келді. Яғни біздің жүйенің Назарбаев зияткерлік мектептері жүйесінің NIS программ деген оқу бағдарламасы бар. Сол дүние жүзі бойынша жаңағы мойындалды. Енді мұны мойындаған қандай мекеме десеңіздер, мен қазір мұнан оқып берейін. Мына UK NERIC деген Ұлыбританияның білім куәліктерін мойындау ұлттық орталығы. Яғни Ұлыбританияда білесіздер GCE A-level деген олардың бағдарламасы бар. Біздің бағдарламаны сол бағдарламаның деңгейіне қойып отыр. Мұны Ұлыбритания мойындап отыр. Сонымен бірге неге біз дүниежүзінің басқа жоғарғы оқу орындары да мойындап отыр деген әңгімеге келетін болсақ, өйткені Ұлыбританияның білім беру жүйесін барлық әлемде барлық елдер мойындайды. Сондықтан көптеген рейтингі жоғары оқу орындары басқа елдердің сол бағдарлама бойынша бітірген балаларды қосымша емтихансыз қабылдайды. Қабылдап алып отыр. Енді бұл дегеніміз A-level деген, бұл жаңағы А деңгейдегі білім берудегі басты сертификат. Жалпы алғанда біздің Қазақстанда осы деңгейдегі бағдарлама бұрыннан болды ма деген сұраққа келетін болсақ, енді бізде жаңа білесіздер Мирас деген мектептер жүйесі бар, содан кейін Хеливери деген мектептер бар, содан кейін халықаралық бакалавриат бағдарламасымен оқитын мектептер бар біздің Қазақстанда, Алматыда, Астанада. Енді ол мектептер IB программа дейді, халықаралық бакалавриат деген, сонымен оқып жатыр. Олардың түлектері де жаңағы мектепті бітіргеннен кейін шетелдің беделді деген рейтингі жоғары оқу орындарына, өздерінің таңдаған оқу орындарына қосымша емтихансыз түсіп жатыр. Бірақ та оларда мынандай бір шарт бар. Яғни халықаралық бакалавриат мектебінде оқығандар дипломдық бағдарлама деген бар оларда. Егер бала өте жақсы оқып, диплом алып шықса, оның өзінің талабы ерекше. Онда ол жаңағы айтқан жоғары оқу орындарына емтихансыз қабылданады. Қосымша енді басқадай шарттар бар өзінің. Одан басқа жаңағы әңгімелесу бар деген сияқты, әлеуметтік дағдыларын тексеру деген сияқты. Ал бірақ та ол мектептердің кейбір балалары диплом ала алмай, сертификатқан алып қалуы мүмкін. Ондай жағдайда жаңағындай оларға жағдай жасалмайды, олар басқа балалар сияқты жаңағы ЕНТ тапсырып сондай жағдайлармен қосымша емтихан тапсырып түсіріп жатады. Ал біздің мектептің балаларына келетін болсақ, мына мойындау, біздің мектепте ондай шарт жоқ. Жаңағы біздің мектептің аттестатын алған балалардың барлығында бірдей мүмкіндік болады. Міне осы жағын алғанда бұл өте бізге қолайлы жағдайды туғызып отыр деп есептейміз. Және мектептің мәртебесін, Қазақстандағы білім жүйесінің мәртебесін арттырып отырған бағдарлама болу керек. Солай болып отыр, иә. Енді жалпы жоғары еліміздегі жоғары оқу орындарына да бірден екінші курс қабылданатын болды. Енді екінші курс туралы айтатын болсақ, бұл ондай мәселе бар, шешілген. Бұл барлық жоғары оқу орындары емес әзірге. Ол мына төмендегі жоғары оқу орындары солай шешіп отыр, екінші курсқа қабылдады. Ол мына Қазақ-Британ техникалық университеті, КБТУ дейміз. Содан кейін КНЕП университеті. Одан кейін бұрыннан ертеден келе жатқан өзіміздің белді оқу орны Сәтбаев атындағы политехникалық университет. Содан бірге Алматы менеджмент университеті.
Алматы энергетика және байланыс университеті. Сонымен бірге халық шаруашылық университеті. Одан кейін МУИТ дейміз ба? Информационных технологиялар университеті. Осы университеттер, аталған университеттер, әзірге солар екінші курсқа қабылдайтын болып отыр. Енді осы мәселе бойынша айтатын болсақ, қазір жұмыс жүріп жатыр. Біздің орталық аппарат қызметкерлері, басшымыз осы мәселе бойынша көптеген жұмыстар атқаруда. Бұл университеттердің қатары кейін көбейеді деп ойлаймын мен. Құрметті көрермендер, тікелей эфирде телефон нөміріміз 53 15 64. Енді мен бұл университеттерге түсу шартын айтып кетейін. Бұл университеттерге әрине ЕНТ-нің қорытындысымен түседі. Яғни бізде сыртқы бағалау деген бар, емтихан. Кембридждің экзамен кеңесімен бірге өткізілетін. Оны тапсырғаннан кейін содан алған балы жаңағы сертификатқа аударылады, сертификаттың балына. Бұл университеттерге сондай жағдаймен түседі. Өзі Қазақстан басқа мектептердің балалары сияқты. Демек, қарап отырсақ, қазірден бастап Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары Қазақстанның және шетелдегі ең беделді білім ордаларын таңдап жатқан сияқты, солай емес пе? Так, әрине, бізде жылда оқуды аяқтайтын балалар әртүрлі елдердегі жоғарғы оқу орындарын таңдайды. Сонымен бірге өзіміздің еліміздегі рейтингі жоғары оқу орындарын таңдайды. Биылғы жылы айтатын болсақ, бізде 30 баламыз шетелдердегі беделді деген оқу орындарынан шақырту алды. Бірақ та қазіргі күнде соның 17-сі сол оқу орындарына баратын болып келісіп отыр. Қалған 13 бала әртүрлі жағдайлар мен семья жағдайымен немесе кейбір университеттерде толық грант емес. 50%, 70% деген сияқты гранттар береді. Сондай жағдайменен ол балалар одан бас тартып отыр. Енді 17 бала нақты барғалы отыр. Ал енді қалған балаларымыздың көбі Назарбаев университетке түседі. Бізде жылдағы статистика бойынша балалардың 35-40% Назарбаев университетке түседі. Содан кейін бір 10%-ке жуығы шетел оқу орындарына оқуға түседі. Қалған балалар мына ұлттық жоғарғы оқу орындарымызға түседі. Содан кейін жергілікті аймақтық оқу орындарына түседі. Жалпы барлығы да грант иегері атанып отырады біздің балалардың. Бұл да сіздердің беріп жатқан білім жүйесінің жоғарылығынан деп солай бағалауға болады ғой. Білім сапасының жоғарылығынан деп. Әрине, кез келген нәрсе біз мен былай басқа мектептерден ерекшеленіп біздің мектептің білім сапасы өте жоғары деп олай мақтанып айтқым келмейді. Өйткені оның барлығы жаңағындай жетістікке жету, шетелдің оқу орындарына түсу, таңдаған оқу орындарына жаңағындай жеңіл түсу, оның барлығы әрине оқу бағдарламасына байланысты. Бұл жағынан алғанда әрине бізде жаңағы мүмкіншілік бар. Енді мына жалпы білім беретін мектептердің бағдарламасы бөлек қой. Кейін қазір енді тәжірибе таратылып жатыр. Біздің бағдарламаға бейімдеп оларды оқытқалы жатырмыз. Сондықтан біздің бүкіл қаланың барлық балаларында да ондай мүмкіндіктер болады деп ойлаймын. Осы жағдай кеңірек тоқталып өтсек, бағдан тоқтамысылы Назарбаев зияткерлік мектебі қолданыстағы іс тәжірибесі жалпы басқа мектептерге қалай таратылуда? Енді біздің мектеп алғаш құрылған кезде осы мектептер жүйесі жалпы миссиясы мына еліміздегі дәстүрлі оқу бағдарламаларын қалыптасқан дәстүрді сонымен басқа елдерде сонымен қатар алдыңғы қатарлы озық оқу бағдарламаларын кіріктіріп сол арқылы жаңа бір модель жасап сол модельді эксперименттен өткізу және еліміздің оқу жүйесіне кіргізу болатын. Енді сол мақсатқа қазір біз жетіп келе жатырмыз. Өйткені бұл бағдарламаның біздің модельдің қазақстандық модель өзінің өміршеңдігін көрсетіп отыр. Мысалы мен айтайын сізге, мына өзіміздің көршілерімізді алайық. Көршілеріміз мысалы Россия бар, Ресей, Қытай бар, Өзбекстан бар, Қырғызстан бар, Тәжікстан бар өзіміздің көршілеріміз. Оларда мына біздегі жаңағы айтып өткен мирас сияқты халықаралық бакалавриат мектептері сияқты оларда да бар. Бірақ та олар жаңағы Англияның, Американың бағдарламаларымен оқып жатыр. Олардың да балалары түсіп жатыр. Ал біздің ерекшелігіміз, біздікі жаңа айтып өттім ғой жоғарыда, біздің өз бағдарламамыз NIS программ деп аталады. Бұл бағдарлама жоғарыда айтып өткендей жаңағы халықаралық бағдарлама деңгейіне қойылды. Біздің ерекшелігіміз сол. Енді осы бағдарламаны бейімдеп жаңағы айтқан мектептерге енгізетін болсақ,
ол үлкен әрине жеңіс болар еді. Енді тәжірибе қазір 2 жыл болды басталды, таралып жатыр, білесіздер. Биыл оқу жылынан бастап тығыз жұмыс істеп жатырмыз біз осы қалада. Әрбір мектептердің арасынан бізге бір 7 мектепті берген. Сол мектептермен тәжірибе бізді беріп жатырмыз, олар бізге келеді, біздің менторлар оларға барады, содан кейін олар өздеріне бекітілген мектептермен жұмыс істейді. Сондықтан тәжірибе тарап жатыр ары қарай. Мен ойлаймын, ендігі ең негізгі нәрсе көзіміз жетті ғой. Бұл бағдарламаның өміршең екенін ары қарай халық түсініп бағдарлама жүріп кетеді деген ойдамын. Және өзіңіз бір сөзіңізді айтып өттіңіз, жалпы Назарбаев зияткерлік мектебін бітірген оқушылардың дені 30% көбінесе осы шетелдік жоғары оқу орындарын таңдайды, сол жоғары оқу орындарында белді жоғары оқу орындарында грантқа түсіп жатады деп. Енді мына жағдай көбінесе үш тілділікке біз қазір бір үреймен қарап жатқан сияқты, үш тілдік не керек, бірінші қазақ тілін еркін меңгеріп алмаймыз ба деген сияқты ойларды айтылып жатыр. Бірақ шетелде оқу үшін, шетелдің жоғары оқу орындарын білім алу үшін әрине ағылшын тілі, басқа да тілдер қажет екен, өзіңіз жақсы білесіз. Сонымен қоса жалпы Назарбаев зияткерлік мектебі бүгінгі таңда үш тілді оқушыларға білім жүйесін жетілдіруді, заман талабына сай білім беруді, үш тілділікке өзіңіздің көзқарасыңыз. Менің көзқарасым мынандай. Жалпы қазіргі таңда жаһандану өтіп жатыр ғой. Жаһандану процесі осыдан көп жыл бұрын басталып кетті. 90 жылдарда басталып кетті жаһандану процесі. Енді оны тоқтату мүмкін емес. Одан сіресіп отырып алуға болмайды. Мен осындай дәстүрімді сақтаймын. Мен мына оқу бағдарламасынан ауытқымайым деген сияқты. Барлық жерде кіріктіру жүріп жатыр. Ол экономикада да жүріп жатыр. Ол білім саласында, ол жаңағы медицинада, ол тіпті мәдениетке де араласып келе жатыр. Бір мәселе мынада. Мен халықтың, кейбір адамдардың қарсыласуын әрине, қарсы пікір айтуын түсінем. Өйткені бізде мүмкін түсіндіру жұмыстар жүрмей қалуы мүмкін. Енді уақыт, ол үшін көп уақыт керек. Білесіздер, біздің Қазақстан жаңа білім беру саласы жағынан бірталай артта қалып қалдық. Мысалы айталық, біз ана Ресеймен бұрын бірге бірдік қой, енді Совет одағы. Қазір Ресей мына ПИЗАдан, ТИМС деген жаңа білім сынақтарынан Европада 8-ші орында тұр. Олардың бұрынғы білімдерін жетілдіріп солай кетіп қалды. Ал біз ол деңгейде емес, біз төмен түсіп қалдық. Егер сол бұрынғы бағдарламамен отыра беретін болсақ, әрине ол дұрыс болмайды. Сондықтан бүкіл әлемдік білім жүйесіне кірігу үшін, жалпы жаһандануға ену үшін көп тіл білу керек. Жалпы алғанда мына ағылшын тілін бірден бір 5-6 кісі отырып осындай мектепте ағылшын тілін ашайық, енгізейік баяғы. Біздің балаларымыз ағылшын тілінде оқысын, бейінді пәндерді ағылшын тілінде оқысын деп шеше салмайды ғой. Оны бірден қабылданатын нәрсе емес ол. Ол жоғары жақта, онда да өте білімді адамдар отыр. Яғни бірнеше зерттеу институттары бар. Яғни метазерттеу жүргізіледі ғой. Енді метазерттеу дегеніміз жаңағы қандай да бір саладағы бірнеше зерттеулер болады ғой. Соны зерттеулерді біріктіріп бір үлкен зерттеу, бір қорытындыға келеді. Мен ойлаймын, сондай қорытынды бойынша жаңағы қазіргі болып жатқан реформалар, тіл туралы болып жатқан мәселелер сол бойынша алынған. Енді қазір қарасаңыз, ғылымның тілі ағылшын тілі болып отыр. Жалпы айтып жатады, Корея, Қытай тілі, жаңағы Япония тілі, олар да қалысып отырған жоқ. Негізінен, бірақ та дүние жүзінде көбінесе сол ағылшын тіліне алатын көздер көп. Деректер көп. Деректер көп. Ал енді біз, мысалы, өз тілімізде деп отырып қалсақ, қазақ тілімен ғана, біз алысқа бармаймыз ғой. Өйткені көп тілді білуіміз керек. Осы мәселе жөнінде көп деген елдер жалғыз біз ғана емес. Мысалы мына көрші Өзбекстан. Өзбекстанда өте тамаша ағылшын тілінде білім беретін мектептер бар. Оны ана біздің менің орынбасарларым семинарға басқа жерге барғанда көріп кәдімгідей айтып келді. Яғни деңгейлер өте жоғары. Ал енді мына Қытайда көрші бұрыннан басталып кеткен, білесіздер. Қытайда қазір көбінесе жаңағы мен айтып отырған A-level басқа да бағдарламалармен оқытып жатыр. Сондықтан бізге көштен қалуға болмайды. Және екінші бір айтар мынандай нәрсе. Өз тілімізді, қазақ тілін
дамыту үшін басқа тілді де білу керек. Неге десеңіз, тіл жалғыз өз дамымайды ғой. Тіл басқа тілдер арқылы бірін-бірі толықтыру арқылы дамиды. Яғни жаңа терминдер енеді, жаңа сөздер пайда болады. Сондықтан ол тілдің артықшылығы жоқ деп ойлаймын мен. Қазір керек. Тіпті мен сізге айтайын. Мына Бельгия бар ғой. Онда енді көптеген халықтар тұрады ғой. Оның өзінің жаңағы бірнеше ұлттық мемлекеттік тілі бар. Солай қабылданған. Екі тіл емес, үш төрт тіл оқитын мектептер бар. Қазіргі оны қойғанда біздің мектеп талайды. Біздің мектепте біз қазір екінші шетел тілін балалардың қалауы бойынша беріп жатырмыз. Ол француз тілі, ол қытай тілі, содан кейін неміс тілі. Неге десеңіз, қазір жаңа Германияда, Францияда, Қытайда көптеген оқу орындары гранттар ұсынады. Сол гранттар бойынша біздің балалар оқу керек қой, онда өте жоғары білімді жақсы беретін оқу орындары бар. Соны пайдалану үшін балаларды оқытса, жақсы меңгеріп жатыр балалар. Мысалы, оның былай қарасаңыз, төрт тіл сонда балалардың оқып жатқаны. Бағдан Тоқтамысұлы, жалпы қарап отырса, жыл сайын Назарбаев зияткерлік мектепке оқуға мектепінің түсушілерінің саны артуда. Оқушылардың мектеп керіктеу сындарының қорытындылары жалпы сіздердің сайттарыңыз жарияланды. 7-ші сынып сынағынан биыл 230-ден артық баланың жұмысы республикалық комиссияға жіберілген болатын. Оқушылар тізімі реті бойынша іріктеле ме, осы жөнінде бір кеңірек айтып өтсеңіз бір. Енді конкурстық іріктеу әрине бір неше жылдан бері дамыды бізде. Жылдан жылға дамып отыр. Қазір өте конкурстық іріктеу таза өтеді. Оған халықтың көзі жетті деп ойлаймын мен. Өйткені бізге баласы түсіп бірнеше жылдан бері оқып жатқан ата-аналар бар. Олардың да көзі жетіп отыр, халықтың да жалпы көзі жетіп отыр. Оны негізгі материалын жасайтын, тексеретін ол біздің Қазақстанда емес. Ол Голландияда тексеріледі. Содан кейін сол жақтан тексеріліп, балалардың алған балы бойынша рейтинг жіберіледі. Және оны біз қабылдамаймыз. Мына білім және ғылым министрлігінде үлкен комиссия бар. Ол комиссияда әрбір облыстың әкімдерінің орынбасарлары да бар комиссияда. Сол жерде отырып, сол кісілер қарап, жаңағы балдары бойынша шешіп, бізге жаңағындай протокол жібереді, хаттама. Біз сондағы балаларды приказ шығарып аламыз да, қолымызға келген балаларды оқытамыз. Біздің міндет сол балаларды ары қарай жетілдіру, жағдай жасау. Әрине бізге қабілетті балалар келеді, олардың қабілетін ары қарай дамыту. Оны тоқтап қалмау керек. Біздің мақсат сол. Ал тізім бойынша қалай іріктеледі оқушылар? Рет саны бойынша ма? Тізім бойынша әрине балды кім жоғары балдан тұр, содан бастайды ғой. Сол бойынша алынады. Енді қарап отырсақ, 9 жылда Назарбаев зияткерлік мектебі үлкен бір жетістіктерге қол жеткізді. Жалпы оқушылар мен ұстаздардың ауыз толтырып айтарлықтай қандай жетістіктер бар, өзіңіз айтып өтсеңіз? Енді жалпы Назарбаев зияткерлік мектептер құрылғанына 10 жыл болды. Біздің мектептің жұмыс істегеніне биыл 9 жыл болды. Біз бір жыл кейін ашылдық қой, құрылғаннан кейін. Ең бірінші айтатын жетістік дегенде ең бірінші нәрсе, біз миссиямызды сол кездегі орындап келе жатырмыз. Яғни мектеп ашылғанда оның миссиясы болды ғой. Яғни ол миссия бойынша жаңағы, мен жоғарыда айтып өттім, өзіміздің дәстүрлерімізді, одан кейін мына білім беру кеңістігіндегі басқа елдердің озық тәжірибелерін кіріктіру арқылы жаңа модель құру, соны тарату. Яғни сол оқу бағдарламасын модельді біз құрдық, оны апробациядан өткіздік, қазір оқытып жатырмыз, оны жаңағы айтып отырған дүниежүзі мойындады. Жаңағы A-Level деген бағдарламамен қатар қойылғаннан кейін, IGCC деген бағдарлама соның бәрімен қатар қойылып отыр. Яғни негізгі миссиямызды бір табан орындадық деген сөз. Бұл бір, екіншіден сол жинаған тәжірибені қазір көптеген жаңағы әдістемелер пайда болды. Соның барлығын жалпы білім беру мектептеріне тәжірибе арқылы енгізіп жатырмыз. Бастап кеттік. Бұл да үлкен жеңіс. Тағы да айтар болсам, әрбір оқу орны әрине жетістік туралы айтқанда өзінің мұғалімдері туралы, өзінің оқушыларын білдіреді ғой. Біздің мектеп бітірушілер қазір 600-ден астам мектеп бітірушілеріміз бар. Солардың барлығы түгел дерлік
жоғарғы оқу орындарында оқиды, барлық жоғарғы оқу орындарында оқиды. Алды бітірді, магистратурада оқып жатыр, әртүрді елдерде өзімізде қызметке істеп жатыр, істеп жатыр. Мысалы, біздің өзіміз мектепті бітірген екі түлегіміз биыл бізде жұмыс істеп жатыр. Ол бізге дайын маман. Қазір, дайын кадр дейсіз. Дайын, иә. Өйткені ағылшын тілінде сөйлейтін маман табу қиын ғой қазір. Физикадан, химиядан, биологиядан беретін. Ана балалар өзімізге дайын келіп отыр ғой, олар ағылшын тілінде сайрап отыр ол балалар. Үлкен жетістіктерге жетіп жатыр біздің жаңағы түлектеріміз. Міне таяуда ғана біз қуанып отырмыз. Алпыс Майдыбай деген бір баламыз бар еді, Алпамыз деген. Сол бала мына әскери оқу орнында оқитын. Мына дүниежүзілік олимпиадаға қатысқан ғой математикадан. Сол оқу орындардың арасында. Содан екінші орын алып тана боламыз. Үлкен жетістік болды. Әрине бұл үлкен жетістік қой. Сондықтан сондай жетістіктерге жетіп жатырмыз. Және биылғы оқу жылында олимпиадалар, ғылыми жобалар, ондайлардан да көп орын алып жатырмыз. Біз алғашқы жылдары халықаралық олимпиадаға, республикалық олимпиадаға шыға алмайтынбыз. Өйткені мектеп енді құрылып жатты. Қазіргі кезде біздің балалар дүниежүзілік олимпиадаларда, халықаралық мына республика олимпиадаларда жүлделі орындарға алып жатыр. Ол бір. Енді ұстаздар қауымы туралы айтатын болсақ, осы мына жаңағы біздің NIS программының дүниежүзі бойынша мойындалып отырған, мына әрине біздің ұстаздардың, бүкіл жүйенің, Назарбаев мемлекеттік мектеп жүйесінің ұстаздарының еңбегі өте зор. Бұл дегеніңіз, бұл мұны алу деген жаңағы ұйқысыз күндер, ұйқысыз түндер, балаларды мен жұмыс істеуге кеткен уақыт, осының барлық еңбектері ақталып отыр. Яғни мұғалімдеріміз кәсіби жағынан көп өсті. Қазір алғашқы келгендегі деңгейімен мұғалімдердің қазіргі деңгейін салыстыратын болсаңыз, жермен көктей арасы. Сондықтан осындай жетістіктерге жетіп жатырмыз енді жалпылап айтқанда. Ал жалпы мектеп оқушылары, жалпы ұстаздар қаншалықты білімдерін жетілдіріп тұр, шетелдік курстарға жіберіліп тұр ма? Енді курстарға білім жетілдірудің әртүрлі түрлері көп қой енді. Біріншіден, ең бірінші өздігінен білім алу. Самообразование дейміз ғой. Содан кейін екінші мектеп ішінде курстар бар. Яғни біз алғаш мұғалімдерді қабылдаған кезде мұғалімдер мектеп ішінде жаңағы ағылшын тілінен, қазақ тілінен, бізде қазақ тілін білуде міндетті сөйлеу барлық ұлтына қарамай. Содан кейін информатикадан, осы пәндерден бізде ішкі курстар болды. Мұғалімдер өзімізді өзіміз оқыттық жаңағы білетіндер. Содан кейін онлайн курстар өтеді. Жаңағы шетелге баруда болып тұрады, бірақ кейінгі кезде әрине ол азайды. Бұрынғыдай емес, қазір азайды. Яғни мұғалімдердің өздерінде деңгейі жоғарылады. Балаларды да жазғы лагерьге жібереміз әртүрлі елдерге. Енді онда да бәр бала бара алмайды, ең жақсы оқиды деген. Сондай балалар, 4-5 бала жылына солай жіберіп отырамыз. Енді бір айта кететін не, Назарбаев мектеп, зияткерлік мектеп жанынан салынған интернат, ол үлкен бір ауыл балаларын білім көтеруге мүмкіндік беріп жатыр. Жалпы үміткерлер біліміне қарап, қала мен ауыл оқушыларын білім деңгейін байқауға бола ма? Қалай ойлайсыз? Мен сізге былай айтар едім. Қазір бізде ауылдан келіп жатқан балалардың үлесі салмағы көп деп айта алмаймын. Қазір бізде үлесі салмағы бір 20% пе сондай ғана мөлшерде. Себебі неге? Себебі онда бізде қалада көптеген оқу орталықтары бар. Ата-аналар дайындайтын курстар бар ақыл түрде. Сондықтан біздің мектепке кейін кезде арнай дайындайтын болды қалада. Әрине дайындықтың аты дайындық қой. Ол балалардың, басқа балалардың алдында бір ерекше несі болады. Бір саты жоғары тұрады. Саты, иә. Ал ауылда келген балалар әрине дайындықсыз келеді. Ауылда көп түсе алмай жатады, бірақ та мен ойлаймын, солардың ішінде нағыз дарынды балалар бар. Енді оны мен байқайтын, мына бізде оқып жатқан ауылдың балалары ішінде өте қабілетті балалар көп. Сондықтан мына кейінгі жылдары ауылдарға шыға бастадық біз. Соңғы 2 жылда мен мұғалімдерді барлық аудандарға жібердім. Енді ойлап отырмын, мына сол ауылдың мұғалімдеріне бір консультация өткізуіміз керек. Олар да балаларын біраз дайындаса, әрине бізге түсу мүмкіндігі бар.
Ал интернат бұрын бізде жоқ болатын. Міне былтырдан бастап интернат бар, білесіздер. Ол ауылдың балаларына жасалған қамқорлық. Онда барлық жағдай бар. Тек қана түссе болды. Оқуға түссе болды, барлық жағдай қамтылған. Білім алу, алаңсыз білім алуға барлық жағдай қамтылған. Бағдан Тоқтамысұлы, мектепте білеміз түрлі үйірмелер жұмыс жасайды. Түрлі. Осы үйірмелерге өзіңіз кеңірек тоқталып өтсеңіз. Енді мен жаңа бірнеше рет айтып өттім ғой, бізге қабілетті бала түседі, балалардың қабілетін дамыту керек деген сияқты. Бізде жалпы алғанда кез келген оқу орны өзінің оқу бағытын таңдайды. Жаңа подход дейді. Сондай бағыт таңдайды, бізде жаңа жеке басқа бағытталған бағдар. Жаңа сондай бағыт. Яғни бұл бағыт бойынша қандай терминдер? Жаңа баланы қабілетін дамыту, өздігінен білім алу, өзін өзі дамыту деген сияқты терминдер арқылы іске асатын терминдері бар жаңағы бағыт бұл. Яғни балаларды дамыту үшін көптеген шара өткізу керек. Ол біріншіден бала сабақта дамиды. Бізде арнайы не бар, бағдарлама бар. Яғни дарынды балалармен жұмыс істеген, балалардың дарынын дамыту деген. Сол бойынша 7-ші кластан бастап жұмыс істейміз. Мысалы айтатын болсақ, биыл 7-ші кластың балаларына сенбі күндері көп шаралар өткіздік. Соның ішінде бір шара, мысалы, барлық баланың қолына домбыра ұстаттық. Балаларға ол домбыра үйірмесі, сол арқылы балалар өзіміздің қазақи салтымызға, дәстүрімізге үйреніп бір табан жақын болсын деген ниетпен. Қазақтың домбырасында ойнайтын бала, қазақтың әнін тыңдайтын бала ар жағында қазақи қасиет қалыптасады ғой одан. Сондай мақсатпенен. Содан кейін одан басқа көптеген бізде 40 шақты кружогымыз бар, үйірмелер, элективті курстарымыз бар. Соның барлығында бізде би де бар, ән де бар, вокалдық, инструменталдық жаңағы топ та бар, сонымен бірге КВН де бар, қолөнері де бар, балаларға арналған, қыз балаларға арналған қолөнері бар, ұлдарға арналған қолөнері бар, спорт бар, соның барлығы жүріп жатады. Енді осының барлығын тәрбие ғой, енді дамыту, баланың қабілетін ары қарай дамыту. Ән айтамы, ән шығып қабілетін дамыту. Егер қандай да бір пәннен қабілеті бар ма, оны олимпиадаға дайындау. Қол өнері бар ма, баланы қол өнерінен ары қарай дамыту. Бізде ана қыштан қазір неше түрлі жақсы жасайды балалар, әбден шеберленіп алды. Мына дүкендерде сатылатын бұйымдардан кем емес, былай қарасаңыз. Енді осының бәрін айтқанда, түптеп айтқанда балаларды жан жақты дамытып патриот қып шығаруымыз керек қой. Ең негізгі нәрсе қазіргі көңіл аударып отырғаным менің патриотизм. Неге десеңіз, мына шетелдің оқу орындарына балалар көп барып жатыр ғой, түсіп жатады. Әрине олар грантты қазір беріп жатыр. Енді олардың өзінің қойып отырған мақсаттары бар ғой. Олар да жаңағы балалардың жақсы өздеріне барған стартап дейтін неше түрлі жаңағы жақсы ойларын алып қалу біріншіден. Екіншіден дамыған елдердің барлық елдерде өзінің компаниялары бар. Соған қызметкерлер дайындау. Бірақ та сонда балаларымыз біздің отанды ұмытып кетпеу керек. Ең негізгі мәселе ол гранттарды пайдалану керек, жақсы жоғары оқу орындарынан білім алу керек, бірақ елімізге қайтып келіп елімізге қызмет істеу керек. Ең негізгі мақсат сол. Бұл жөнінде әрине бізде де көп әңгіме болады. Сол бағытта дайындауға біз тырысып жатырмыз. Бағдан Тоқтамысұлы, салиқалы сұхбатыңызға рахмет. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Құрметті көрермендер, осымен көкейкесті бағдарламасы аяқталды. Келесі бейсенбіде жүздескенше, әр істеріңіз берекелі, әр күндеріңіз мерекелі болғай.